Ассаламу алейкум. Бізде 3-ші сабақ фатха, касра, дамма деген харекеттерден тұрады. Харекет деген сөз әріптерді әрекетке түсіреді. Яғни бір әріп тұрады, оны ә, и, у қылып. Яғни бір р тұратын болса, ро, ри, ру қылып әрекетке түсіреді. Сол үшін оны харекет деп атайды. Жалпы харекеттің сол біріншісі жуан әріптерде ә, ал жіңішке әріптерде ә, жуан әріптерде а. Яғни не а емес, не о емес. О да ауыз не алды қарай бүріседі, о деп. А да а ашылады. Соның екеуінің арасында а деген сияқты. Қарасаңыздар, бірінші сөз бізде фатха, харекетіміз. Осы фатхамен біз оқитын боламыз. Бисмилля. Ә, дә, бә. Ә, дә, бә. Менімен бірге қайталап отырыңыздар. Асықпастан, сосын дауыстарыңызды шығарып, ұялмаңыздар. Өйткені дауыс шығармай оқысаңыздар, ол тұншығып қалып кетеді. Дауыстарыңызды шығарыңыздар, асықпай қайталап оқыңыздар. Жарай ма? Ә, дә, бә. Вә, ә, бә. Вә, ә, бә. Ә, ро, сә. Ә, ро, сә. Ра деп оқымаңыздар, жарай ма? Ро деген сияқты. Әроса, әзәбә, әзәбә. Дәрока, дәрока. Дәрожа, дәрожа. Зәроқо, зәроқо. Зәроғо, зәроғо. Зәроғо. Ро, зә, қо. Ро, зә, қо. Ро, зә, қо. Ро, дә, мә. Ро, дә, мә. Зә, ро, фә. Зә, ро, фә. Зә, ро, ә. Зә, ро, ә. زرع ورق ورق وذف وذف ذرق ذرق زرق زرق. Мында сақау зәроқо зәроқо. Ал мынау кәдімгі зәроқо. Уә-ро-то уә-ро-то. Ә-ро-до ә-ро-до. Уә-ро-ә уә-ро-ә. Уә-зә-ғо уә-зә-ғо уә-зә-ғо. Бисмилля. Кейінгі астында екеуі қалған екен. Ә-ро-жә ә-ро-жә. Дә-ро-ә дә-ро-ә. Ә-ро-хо ә-ро-хо. Дә-ро-ха дә-ро-ха. Ә-уә-лә ә-уә-лә. Уә-зә-ә وَزَعَ وَدَعَ وَدَعَ. ذَرَأَ ذَرَأَ ذَرَأَ. Осымен фатха аяқталады. Бәрінде ә. Және де әріптер сізде тек сіздер үйренген жеке түрінде тұр. Сондықтан әрқайсысын жеке мысалы оқисыздар, мынаның өзін бірінші оқып аласыздар, оңай болу үшін уә, одан кейін зәнің өзін бөлек, аның өзін бөлек, жеке-жеке оқып, кейін қосып 15-20 рет қайталаңыздар. 15-20 рет. Одан аз болмасын. Көп қайталау керек иншалла. Осылай оқисыз,
жеңіл болады, қиын емес. Тек көп қайталаңыздар, иншалла Алла тағала арқылы өзі жеңілдетіп қояды, пайдасын берсін. Бисмилля.